Құрметті жамағат, ардақты Алла елшісі Мұхаммед саллаллаху алейхи ва саллям өзінің хадисінде былай дейді. Аятул мунафиқи саласун. Иза хаддаса казаб, ва иза ваада ахлаф, ва иза тумина хан. Екі жүзділіктің үш белгісі бар. Сөз сөйлеген кезде өтірік айтады. Уәде берсе, уәдесіне опасыздық қылады. Аманат табысталса, аманатқа қиянат жасайды деді. Басқа риуаяттарда «Ва иза хасама фәжар» ренжісіп қалса, кек алады деді. Осы хадиске түсініктеме берген Әл-Азхар университетінің ғалымы Муса Шахим былай дейді. Ислам діні үш нәрседен құрылады дейді. Дініміз үш нәрседен құралады. Олар сөз, амал және ниет. Жоғарда хадисте өтірік айту арқылы сөздің бұзылғандығын, уәдеге опасыздық ету арқылы, аманатқа қиянат жасау арқылы істің бұзылғандығын ескертеді. Осы орайда уәдесінде тұрмау адамның ниетіне қаралады дейді. Егер адам бауырына бір істе, бір сөзде, кездесуде уәде беріп тұрып, сол уәдесінде соны орындамауға, уәдеге опасыздық етуге ниеттеніп тұрып жалған уәде берсе, сол кезде екі жүзділіктің белгісін алып барады. Ал егер уәде беріп тұрып, кейіннен бір кедергілердің аяқ астынан, табан астынан шығуына байланысты орындай алмай қалса, онда ол екі жүзділіктің белгісінен есептелмейді дейді. Және де уәде берілген іс тек қана игі, жақсы амалдарда болуы тиіс. Жаман, күнәлі істерге егер адам уәде берсе, ол уәдеден бас тарту міндет деп түсіндірген. Міне, құрметті жамағат, жоғарыдағы пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саламның хадистерінде ескертілген екі жүзділіктің белгісінен ойымызды аулақ ұстауға Алла тағала нәсіп етсін. Уа ахиру дауана, алхамдулиллахи роббиль аламин.